Сәлем достар, біз бүгін бұйырса 13-ші сабақтың соңғы диалогын аяқтатамыз. 第13课这是不是重要 13-ші сабақ бұл Қытай дәрісі ме емес пе? Так, 那个箱子里是什么? Біз алдыңғы диалогында这个деп оққанбыз,这是这个这些соны оққанбыз. Енді міне жерде на, че дегеніміз мынау болады, болса на дегеніміз анау. На个箱子里是什么? На个ана чемодан. 箱子дегеніміз немене? 箱子чемодан ли ішінде, чемоданның ішіндегі не? 什么? Ана чемоданның ішіндегі не? 那个箱子里是什么? 都是日用品 都是барлығы日用品 日用品дегенде мен алдыңғы сабақта өткен日用品дегеніміз не еді? Күнделікті қолданыстағы бұйымдар, күнде өзіміз тұтынатын, қолданатын бұйымдар. 都是日用品 барлығы күнделікті бұйымдар, қолданатын бұйымдар. 有两件衣服 бар 有两件衣服 бар екі пар киім. Мен жердегі жен деген біз алдыңғы сабақтарда, мен сізге өткен сабақтарда сіздерге айтып кеткенмін, бізде мөлшер сөз деген ұғым бар, бірақ ол аударылмайды, көзге көрінеді, бірақ оның аудармасы жоқ, аударылмайды. Ол бірақ міне жерде мысалы сіз қараңыз, 有两件衣服 сіз міне жердегі женді алып сап, міне жердегі біз женді алып саяқта 有两衣服 айтпаймыз, олай айтылмайды. 有两衣服деп айтпаймыз. 有两件衣服 екі пар киім. Міне жерде екі пар киім. Бұл мөлшер сөз болмаса Қытай тілінде көп сөздердің байланысы болмайды. Сондықтан мен осы қазір біз 13-ші сабақты бітіріп жатырмыз. Алла қаласа 15-ші сабақты бітірген кезде мен барлық осы 15 сабақтағы барлық мөлшер сөздерді толығымен сіздерге жазып көрсетіп беретін боламын. Қайсы қай жерде қолданылатынын. Так, 有两件衣服 бар екі пар киім. 一把雨伞 бір немене жерде үйсән дегеніміз немене еді? Зонтик, қол шатыр. Иба үйсән. Ба дегеніміз не жерде мынадай ұстау, тарту деген мағынадарда көп қолданылады мына жерде. Бір қол шатыр. Х дегенімізді біз білеміз. И немесе және деген сөз қазақша. И пин xiang shui. Бір бутылка, мына жерде пин, мына жерде аударылып тұр. И пин xiang shui. Бір бутылка немене? xiang shui дегеніміз иісу. Духуй дейміз ба? Иісу. Үстіге шашатын, Хайу и пен шу тағы да бір немене? Кітап. И пен ци ден. Сонда мына жердегі бен деген сөзіміз, ци ден дегеніміз немене еді? Сөздік. Бір сөздік. Хайу и пен шу, и пен ци ден. Бен дегеніміз сонда немене қолданып тұр? Кітапқа, сөздікке, ақырын өздеріңіз байқай бастайсыздар, қандай жерге, қандай мөлшер сөздер қолданып тұрғандығы. Мөлшер сөз деген міне жерде алдында мынандай сан беріледі. Көрдік па? Ян, и, міне, осындай сандар берілген кезде ортасында қолданылатын мөлшер сөздер бұл. Неше зат екенін, қанша зат екенін көрсетуге қолданылатын мөлшер сөз. Бір кітап, бір сөздік дейді. Ляңжаң қуаңпан. Қуаңпан дегеніміз немене? Дискі. Кәдімгі доңғанақ дискін айтамыз. Қуаңпан. Міндетегі жаң деген сөзіміз көбінде тегіс, жазық дүниелерге көп қолданылады. Ляңжаң қуаңпан. Екі дискі. Х сән жіпи. Және үш қалам қарындаш. Сән жіпи. Міндеті би дегеніміз жалпы қалам қарындашқа қолданады. Мысалы оны гаң би, чен би, юан жу би. Біз осылай бөле береміз. Неге соңында би? Жалпы қалам қарындаш деген сөз қазақша. Ручкаларды жалпы біз би деп айтамыз. Алдында мысалы юан жу би, чен би, гаң би. Мысалы сол сияқты өз
атауларына бөлінеді. Бірақ жалпы 3 қалам-қарындаш болып аударылады. Так, 那个箱子里是什么? Ана чемоданның ішіндегі не? деп бізден сұрап тұр.都是日用品, барлығы күнделікті қолданылатын бұйымдар. 有2件衣服, 2 пар киім, 1把雨伞, 1 қол шатыр, 和1瓶香水, тағы да 1 бутылка немене? 1 иіссу. 还有1本书, тағы 1 кітап, 1本词典, 1 сөздік, 2张光盘, 2 дискі, 和3支笔, және 3 қалам-қарындаш. Міне бұл 13-ші сабақтың ең соңғы диалогы. 那个箱子里是什么? Ана чемоданның ішіндегі не? 都是日用品, барлығы күнделікті қолданыстағы бұйымдар. 有2件衣服, 2 пар киім, 1把雨伞, 1 қол шатыр, 和1瓶香水, тағы да 1 және 1 иіссу, 还有1本书, тағы 1 кітап, 1本词典, 1 сөздік, 2张光盘, 2 дискі, 和3支笔, 3 тағы және 3 қалам-қарындаш. Ол біздің күнделікті қолданыстағы бұйымдарымыз деген сөз. Сонымен бұл 13-ші сабақтың соңғы диалогы аяқтады. Келесі сағатта сіздерге 14-ші сабақтың жаңа сөздерімен кездесетін боламыз. Қайырлы. 2. 这是不是中药？先生，这些黑的是什么东西？这是一些药。什么药？中药。这是不是药？这不是药，这是茶叶。那个箱子里是什么？都是日用品，有2件衣服、1把雨伞和1瓶香水，还有1本书、1本词典、2张光盘和3支笔。